Әр күніңіз сәттілікке толы болсын, ағайын. Бүгін қаңтар айында туылған жандардың мінезіне шолу жасаймыз. Мінез ерекшелігіңіз туған айыңыздың сипаттамасына сәйкес келе ме, әлде үйлеспей ме? Ғылыми зерттеушілердің айтуынша, әр айдың адам ағзасы мен психологиясына, әлеуметтік жағдайына әсері болады екен. Ал сіз қай айда тудыңыз? Қаңтар айында туған адамдар шыдамды әрі жігерлі келеді. Тағдырдың қандай тәлкегі болса да, жақындарына салмақ түсірмей, бәрін өз мойнымен көтереді. Бұл айда туылған әйелдер ұяң, бірақ ер мінезді болып келеді. Олар тәкаппар болғандықтан еркіндікті сүйеді. Қай салада болсын, биіктен көрінгенді қалайды. Мінездері отбасыларына кейде жайсыздық танытқанымен, күйеулерін өлердей сүйеді және әрқашан қандай жағдайда болса да көмектесуге дайын. Тәтті тағамдар жасауға әуес. Ал қаңтарда туған ерлер әділ әрі жігерлі болғандықтан, оларға қиын сәттерде иек артуға болады. Олар тіпті тәуекелшіл, шешімді тез қабылдайды. Өзінен әлсіздерге мейірімділікпен қарайды. Әйелдерге құрмет пен инабаттылық танытады. Өте тәкаппар және ерік-жігері мықты. Отбасына жайлы. Қаңтар айында туылған жақындарыңыздың мінезіне сәйкес келді ме? Сол туралы пікірлеріңізді комментарийде қалдырып кетіңіз. Және видеоны достарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Құрметті менің оқырмандарым, бүгінгі видеом сізге ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.